Есеке елге жетсек деп сөйледі балпық ентелеп. Оның рас шырағым, барсақ болар ертерек. Осыдан біз барғанда бала шаға қуанып, алдымыздан шыға алмас байқадым батыр еркелеп. Айланып қалған секілді, елдің күні қараңғы, кісі жейтін тағыда кез келді білем наданға. Енді орнынан таппас біз осы барған заманда, негізгі қас бір бәле кез келген шығар адамға. Күн түн қатып жеделдеп келді сонда еліне, келсі орнында елі жоқ қондырып кеткен жерінде. Әр жерде жүгі шашылған жұрттың түрін байқаса көрінді бұлай көзіне. Бүлінген елдің жөнінде қатты жүрді сабаулап емес деп адам тегінде. Қасқыр көрген қойдай боп есі кетіп үріккен тіккен үйден айрылып төрт-бестен біріккен. Бала жылап нар өліп денесі елдің дүрліккен ақыл кетіп ағадан күш кетіпті жігіттен. Қойдай болып шуылдап жетті елге сүрліккен үркіп жүрген халықтың қалыпты арық мешеуі. Айдарлы егіз тұлымды өліпті жастың нешеуі. Балада болса панамыз қорғайтын бізді бабамыз тірлігің екен қарағым халқыңның аман есені. Батыр мен биді көрген соң кеткендей болды халықтың кеудесінен кеселі. Қараңғыда көреді ұйықтап жатқан адамды түнде ғана жебеді, бәленің түсін көрместен жалмауыз шықты деп еді. Ендігі пәле қарағым түсі суық келеді, шыдамай зәрі қырылып қойдай болып өледі. Бір қой бір қыз күніне тамағына береді, бас шаға адам қарағым бөксесінің жүні бар, адам емес ит емес әйтеуір жаман түрі бар. Біреуі қара, біреуі ақ, аузынан көбік ағады, сала құлаш тілі бар. Түсі суық, у мен зәр, қорық қаннан көмейден жүрмей қалды татқаннар. Өзіңнен қайрат болмаса, заманымыз болды тар, жан қысылған мезгілде өзің түгіл қарағым, ізіңе қалқың болды зар. Мына сөзді есітіп орақты қылды талапты, жер жарылып күн шығып мезгілімен таң атты. Алды қолға садақты, байлады қанжар жарақты, сол күні елді көшірмей ерулетіп қаратты. Қанжарды батыр қайырады, садақты белге байлады, көксерек атқа ер салып жабдықты батыр жайлады. Бұған бір қайрат істеуге енді батыр ойлады, сонда батыр бүй дейді. Менің атым кім дейді, ел үшін тудым шын дейді, еркек тоқты құрбанды қамданар бүгін күн дейді. Орал беке өзінің қарындасын шақырып, қарағым бірге жүр дейді. Кел алдыма мін дейді, орал беке бала ғой қорық қаннан жүрмейді. Орақтыны шешесі сонда қарғап тілдейді. Оңбайсың шешек, оңбайсың пәлені іздеп қайдағы тілеп жүрсің өзіңе. Болмаймын бала сөзіңе, ақырында қу балам жалғыз қыз түсті көзіңе. Батыр сонда айтады. Айналайын апатай, сен жылайсың мен үшін, мен жылаймын көп үшін. Ұлың мен қызың құдайы осы отырған ел үшін, ұл қызыңда арман жоқ тазаласа бәледен жалайырдың өрісін. Жылама бауырым Оралжан, мұрзаш пенен үшеуіміз бір құрсақтан өнген біз, бір құрсақтан жалғанның жарығына келген біз, бір құндақта жатқан біз, бір бұлақтан татқан біз, бір емшектен емген біз, баласындай үйректің бір-бірімізге ерген біз. Қаның менен қаным бір, жаның менен жаным бір, тәнің менен тәнім бір. Қорықпа жалғыз бауырым, мені менен бірге жүр, ақыл таппай сандалған халықтың кеулі қайғы кір. Не де болса Алланың салған ісін көремін, менің тірі шағымда өлемін сірә демегін. Өзім тірі тұрғанда ажалған еге беремін.
Senin burun şırağım aldığında senin ölemin, senimen menge arman jok, bäleden aman tazarsak, örisin mınau köbeldin, ürükken mınau el üşin tazarmagan jer üşin kıymıldayın tävekel, paydasın kaşan köremin denege bitken önerdin, ölemin dep korukpa oral beke karağım, ädeye ertip baramın bir emşikten bir emgen bauru jağın adamnın. Әлі түсіп көрген жоқ кісі деп жүрген наданның, біреудің қызын байласам, жақсы болар егер де қайратымдан таймасам. Басым болса өзімнен қорқсам бұғып қаламын, егер де даусын шыққанда жандортаға саламын. Қорық баяқ еріп жүр жалмауызды көргенде бір айласын табамын. Көп үшін басым құрбандық тілеймін елдің аманын, ел қорғау үшін бауырың түсті барып, ішіне қайнап тұрған қазанның. Алып жүрді бауырың аузына байлап, ажалдың келетұғын жолына қарындасын байлады. Садақтың оғын сайлады, қанжарын батыр қайырады, шаладай батыр жайнады, қашан түсін көргенше, қандай нәрсе екенде. Сонда батыр ойлады. Түске жоқ болғанда екі нәрсе келеді, нұсқасы адам секілді, көз ұшында зырқырап, аузынан аққан көбігі, будақ-будақ бұрқырап, біреуі қара, бірі ақ, қарасын қыз көргенде, шықты даусы шырқырап. Бауырдың даусы шыққанда қайнады ердің жүрегі, темір болды білегі қаһарына мінеді. Сүйегі кетті сырқырап, садақты батыр байлады, алатын қасқыр бүркіттей батырдың көзі жайнады. Тұсына таман келгенде оқты батыр бір атты, екінің бірін құлатты, зәлімнің бірін жайғады. Жығылғанда қарасы ақ көбік барып шайнады, орақты атқан жалғыз оқ жөнелді сонда гүл деп. Серт айтып атты күшпенен туған күнім бүгін деп, қара көбік тұралмай жығылып жатыр күріл деп. Қайтадан атқан жалғыз оқ жөнелді сонда дүрл деп, ақ көбіктен өтеді жүрегін үзіп кетеді. Бір терекке оқ тиіп тұра қалды дүрл деп. Батырдың көңілі шат болды, қолдай көр кемел пірім деп, болды ердің дегені қара көбік, ақ көбік орақты батыр оғынан екеуі де жөнеді. Халықтың болды панасы, бір ердің білген өнері, бәледен қалқын құтқарып оралып батыр үйіне аман есен келеді. Қиын қыстау бәленің жоғалтты көзін нелерді, тазарып жұрттың өрісі, неше күндей той болды ақ даланың кемері. Сен болдың бізге жүрек деп, жау көрсек бізге қажымас құйма құрыш білек деп, қорықсақ барып паналар қалқымызға тірек деп, жалайырға тиянақ ноқтағасы сен бол деп, орақтыға сол жерде халқы бата береді. Сонан кейін жалайыр қаратал іле екі су мекен етіп жерледі, қанғайдан қонып алды мен көк даланы өрледі. Қонысы жағып бұл елдің мал мен басы молайып дәулеті тасып кенелді. Иесіз жатқан байтақ жер менікі етіп ие бол ешбір адам келмеді. Аз елдің көзі ашылды, өлшеусіз нәсіп шашылды, еш жамандық көрмеді сыналар ердің жүрегі. Ақ найзамен білегі мұқаншыға барғанда қанды майдан бір қызық сол арада кез келді. Кез келмеген бұларға әрбір ұлттан қалмады, дүнген деген қалмақтан ханның қолы шабады. Бытырап кеткен халың ел бір бөлек жатқан ауылда қалмақтың қолы шабады. Жүреді екен орақты іленің аққан суында, жеті жалдың қырында, тас мұрынның құмында батырға хабар барады. Көк серек аттың құйрығын жалы менен тарады, қаңтардағы бурадай түйілді ердің қабағы. Ер тоқымын бішпаңдап сауырын аттың жабады, қанжарын қынға салады, білекке іліп садағын көк серек атқа шу деді.
Yeti kızgan mezgilde kök serek jeldey güledi, tabanı kumda sorup, äpşisin jerdin korup, karatal ile yekis o kök serek at kıskarttı yek özendin tanabın. Talap tandı jas batır, kural jabdıq jasadı, muqanşıga jürmek bop, ak tübeni asadı. Ak tübeden asqan son sar bulaq ben sartılda, kök sengir taudı bökkerlep, kurayılını basadı. Tulpardan tuğan kök serek aranday ağızın aşadı, yeti kızıp kelgende saurdan teri tögülep, ortınan köbük şaşadı. 6 saat basqanda qarqını kelgen daryaday batırdın köngli tasadı, qarqın men barıp şıqadı moyun kumnın beline. Batır jetti besinde muñlıq bop kalğan yeline, jau şaup ketken garip el jılay berdi şuldap oraqtı da yerine. Sonda batır söyleydi: Жылама, жұртым, жылама, сендерді жапқан осы жау адамба заты перме, пері болса соғармын жолатпасын шеніме, адам болса тығармын әкесінің көріне. Жылаған елді көрген соң батырдың тасып қайраты шапшыды таудың өріне, еркек тоқты құрбандық сендер үшін байладым ғазиз басты өлімге. Жау артынан қумақ боп сауытын батыр киеді, ат құйрығын түйеді, ақырғанда дауысы алты қырдан асады. Оралып жатқан қоңыр тау жау жүрген жердің жиегі, шаңғарақ таудың бойында, көк судың аққан ойында, дүнген деген қалмақтың шаһарына тиеді. Темір қалқан басында, жолдас жоқ қасында, қаптап жатқан қалмақтың қаласына кіреді. Дабылды батыр қағады, қанның елін шабады, қалмаққа ойран салады, қашқандары қалмақтың ханына ода барады. Дүнген хан халқын жиғанша қазақтың қалын қолы мен батыр бұзды қамалды. Талап қылып талпынбай мұратқа адам жетер ме? Ел үшін туған егейлер майданға кірмей кетер ме? Қалмақтың ақсай ерімен орақты шықты жекеге, батырлық ерлік күн болды жүрген күнде жекеде. Ақсай мінген атының маңдайда бар төбелі, орақтының қасында ақсай таудай денелі, мың кісілік кемеде келген екен ақсайдың дене тұлға кемелі. Күрек тісі күректей, тоқпақтай айдар тұлымды, қошқар тұмсық мұрынды, басы үлкен қазандай құндыздығы жебелі. Екі батыр сайысқа жеке-жеке келеді, алды менен орақты ақсайға кезек береді. Ақсай шапты ақырып, желекті найза желкілдеп, шаншуға жақын келгенде балта менен бір салып найзасын екі бөледі. Ағындап ақсай өтеді, артынан балай жетеді, дәл жүректің басынан, шеміршектің қасынан найзамен бала көмеді. Атынан дәуді ұшырды, қаңбақтай жерге түсірді, ақ төбел атты жетек деп орақты батыр жөнелді. Ақсайды батыр өлтіріп, қасқыр қырған қойдай боп, қалмақтың елін бөледі, көшелерін қан қылып, қақпанның аузын шаң қылып, қанын судай төгеді, быт шыт қашқан қалмақты сай-сайдан батыр тереді. Қанжар менен тіледі, найза менен іледі, түлкі алған бүркіттей кез келгенін бүреді. Қан майданда қайтпайды, бала бүркіт түлегі, қашуға қалмақ бет алып тау ішіне кіреді. Дүнген ханның үргесін үркітіп батыр түреді, жіңішке жүрек шың бұлақ сол сайды өрлеп шу деді. Үркіп қалмақ қырылып, қырғынға түсіп, сүрініп сол сапарда жүдеді. Жерінен қалмақ ауған соң қиналды қатты, бір жаны тау-тауда қапты, қазан мен саптаяқ күбі құмғаны, қазан қалған сол тауды қарала ағаш қазанның асуы деп біледі. 31 жасқа келгенде орақты батыр халқына, Бұхара халық жалпыға тірек болып тіреді. Қаратал іле екі өзен сонан кейін меншікті жылайырға жер бопты. Орақты батыр шыққан соң аз басы көпке тең бопты, су мен жерге ие боп содан кейін ел бопты.
Onan burun jalayır körüngenge jem bopdı, körüngen elge tozandap müsäpirmen teng bopdı. Qatar jatır ile şu köktal lepsi, qaratal aqsu, köksu, jetisu jalayırdın mekeni. Qaratal ile iki su önü büsüp jalayır iki özende oturnu. Orahtı jayın aytayın, turlu koja balası, orahtı tapkan konısı, karatal köksu jağası, ötkenine olardın 5-6 asır şaması.